Карантин режимы сақталып жатыр ма? Бас шахарымызда құрылған мониторингтік топ кезекті рейтке шықты. Тазарту сау болады ғой? Болды, болды. Мынаған, мына қағазды жыртып, алып-сап, скотчтерді алып-сап, түйге болады ғой? Неге тазартпайсыздар? Бұл сыбаға базар жанындағы сауда қатарлары арнайы топ мүшелері сатушыларға ескерту жасауда. Басты талап тазалық. Алайда базардың сыртында ғана емес, ішінде де сақтық шараларына немқұрайлы қарайтындар баршылық. Тұрғындар назарына қазір карантин режимі әлі де өз күшінде, оны ешкім алып тастаған жоқ. Бірақ тұрғындар бетпердес базар аралап жүр. Көпшілік тамақтанатын орындарда да жағдай сүреңсіз, сатушылар бетпердесіз жүр, бірақ қолғап та маска да бар дейді. Өзі үшін емес, осындай тексеріс келгенде көрсету үшін сақтап қойғандай. Келесі асханада да дәл сондай жағдай, тазалық жоқ. Тамақтану орны болғаннан кейін адамдар келгеннен кейін бірінші кезекте денсаулықты ойланып келеді. Я сондықтан ыдыс аяқтарды таза жерде ұстау керек. Мына шан топырақ, мына кордон үстін қойып қойған сондар ең бірінші кезекте ол адам денсаулығына зиян келтіруге мүмкіндік жасап жатыр. Сондықтан талаптарға сәйкес санитарлық норма талаптарына сәйкес жасап жатыр. Бірінші кезекте сіздерге түсіндірме жұмыстар жүргізіп жатыр. Бірақ онда да кемшіліктердің орын алып жатса ертең үлкен жауапкершілік көзделген. Өздеріңіз көріп тұрғандай карантин ережелеріне сай адамдардың ара қашықтық ережелері де сақталмағанын байқауға болады. Ара қашықта 2 метр сақталу керек, өздеріңіз білесіздер. Сіздер де арнайы бетперде болу керек, бастарыңызда тор болу керек, қолдарыңызда қолғаптар болу керек. Жаңа біз қарап отырмыз, бірқатар кемшіліктер болып жатыр. Қыздарыңыз масканы дұрыс киіп жатқан жоқ, қолдарында перчаткалары жоқ. COVID-19-дан сақтанудың бір жолы қолды қайта-қайта жуу екені белгілі. Ал ас ішетін орындағы мына қол жуатын жер өте лас. Темекі қалдығы да алынбапты. Келушілердің қолын жуу мақсатында өздеріңіз көріп тұрсыздар. Қандай кішкентай ракеты орнатылған, іші лас. Жеке бас гигиенасын сақтау барысында сабын сулар орнатылмаған, антисептиктер орнатылмаған. Жан-жағыңыз қараңыз. Пол, қабырға бәрі шаң басқан. Өкінішке орай, қазір өздеріңіз көріп отырғандай, мына барған, мына көп шоғырылған жерлерге асхана немесе кәсіпкерлік нысандар барған кезде, бірінші кезекте мына келген сояққа тұтынушылардың тарапынан және де қызмет көрсетіп жатқан кәсіпкер тарапынан санитарлық норма сақталмай жатыр. Базар маңындағы көлік тұрағын сауда орнына айналдырған сатушыларға да ескерту жасалды. Мына жерде болмайды ғой апа, білесіз ғой, жолға болмайды ғой, машина тұрсын, адам жүрсін да апажаным, не мынау? Тірліктеріңіз істеңіздер, кәсібіңіз істеңіздер, білгенін істесін деген жоқ қой, жолға палатканы қойып. Бүгін біз кезекті рейд барысында біраз жағдайға куә болдық, оның ішінде карантин ережелерінің қатаң түрде сақталмауы. Сондықтан қаперімізден сақтансаң, сақтайтынын шығармайық. Мадина Жұмаділдаева, Рамазан Жүсіпбек, Қызылорда телеарнасы.